германияда соңғы 24 сағатта елу мыңнан астам адам коронавирус жұқтырған қауіпті инфекция елде төртінші күн қатарынан өршіп тұр роберт ко институтының мәліметінше пандемия басталғалы германияда вирус жұқтырғандардың қатары 4 миллион сегіз жүз мыңға жетіп өлім жітім саны тоқсан жеті мыңнан асқан ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының баяндамасына жүгінсек әлемде ковидке шалдығу оқиғалары азайып келе жатқанымен еуропада пандемия қайта күшейіп отыр қарт құрлық елдерінде өткен аптада коронавирус диагнозы қойылған науқастар саны жеті ал осы аурумен байланысты өлім жітім 10 есе артқан баяндамада келтірілген тағы бір мәліметке сай бұл вирус ақш ресей ұлыбритания түркияда да көптеп тіркеліп жатыр